Бар, кет нахуй, келген жағыңа. Қаяққа кетемін мен деген? Заң бойынша кетемін, заң бойынша тек, блядь. Кетші енді кететін болсаң. Кетемін, қотаққа сот болсын. Әркімді жинап алып. Алдасың. Не істеп жүрсің енді? Ей, сіктірше, әркім сәркім деп, сен өзің жөндеші нахуй. Қотақ бас, блядь. Не қайырым тиіп жатыр бізге? Е, мен Өзің қай жерде жүрсем, өзім білемін. Кайфың үшін жүрсің тек, анасы. Ей, мен ауырып байсап жатқанда бір уақыт келдің ба? Өлшеші анаң сізге маған десең. Е, анақа жатқанда бір уақыт келдің ба? Келген жоқсың ғой. Сен ауру не екенін білмейсің сен. М. Өмір ауырмайсың сен, блядь. Жағымды қыздырмашы. А не болып қалды сонда жан Жағымды қыздырған? қыздырма, блядь. Жоқ де, не ғой, шешең көтердік нахуй бар. Бізге постоянно жоқ қой сірә. Мәңгі жоқ біздер үшін. Отақ бастарыңа ғой тек мә, мә, мә деп. Көттеріне кіріп бейшара. Өкіметтер ұқсап. Ей, Алла жан, ежежан. Ай, ондайларын қойсайшы. Қойсаң, сен қой, еркек басыңмен, блядь. Сен қой, блядь, жалапсываңды. Қандай жалапсы? Айлап қашатынды анасы. Ей. Сен қой, давай. Мен жүре беремін, маған бәрібір ғой. Басып тұр, кет, шық. Шық ше, бара, қотақ бас, не үшін келіп отырсың үйге? А, қалтада қотақ жоқ, не үшін қай мына бетіңмен келіп отырсың сен мына үйге деймін саған айтамын. Ә, қалта Нахуй сен келіп отырсың мына жоқ, үйге? қалтасы бар адам келу керек пе деп, жоқ адам Е, келу бала керек. шағаңды қотақ бас, не үшін соның шектеуін, блядь, шешең сөйлейтін болсаң. А сен не істеп жатсың? Сен не істеп жатсың? Сен не қатысың, блядь, қотақ бас, сен әкесі емессің бе? А сен не істеп жатсың? Әркімді кіргізіп не істеп жатсың? Қоқой емес па ол жағың? Сен балдарыңды бақпайсың ба деймін саған, қотақ бас, сен мағынасын түсінші сөзіңе, пидор. А. Е, пидор, сөздің мағынасын түсінші. Е, сен түсінсейші, аю, түсінсейші сайбалла. Е, пидор, басқа жарай ма арағыңды қазір? А? Ана қотақ бас келе басыңа жарай ма, ана сен тоқырас басың, а? Жасыш, жасыш. Сірә. Арақтың астында өлші нахуй, блядь. Жатайын мен. Е, сен неге мен шешем, мен шешемді боқтап Сіктірші, ей, шешеңді өзіңе сіктірші нахуй, ей. Неге өйтіп айтып отырсың? Сіктірші, ей. Маған не қайыр тиіп жатыр сендердің, а? Зияныңнан басқа, пидор, а? Сука, сендердің зияныңыз тиіп жатыр ама, қотақ бас. Төмен жетіп болдың сен, пидораш, тоқырас ебаный анаң сігін, а? Сен тоқырас, сен төмен жеттің ғой, шешең сігін, ей. Пидор, блядь, сука ғана. Өліп те қоймадың, қойып та қоймадың ғой сен, шешең сігін, алқаш ет ебаный. Уф. Уф, шешең, аны өле қалсам екен, ай, құдай ай, өле қалсам, бірақ балдарым жетім қалды ғой, бейшара асқы. Мына алқашқа явно керек емес қой балдар сірә. Ай, шешең сігін, ай, точно өлтіріп, блядь, жандардың қасына барамын ғой, шешең сігін. Ай, шешең сігін, қотақ бас, ондай қотақ бастар өлмейді ғой қайта. Мамаң сігін, өмір жастары ұзақ болды ондай қотақ бастар.